Қазақстан енді Қытай, Түркия және Еуропа секілді алып нарықтарға ет экспорттайтын болады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы вице-министрі Азат Султанов мәлімдеді. Оның сөзінше еліміз бұрын Қытайға тек мұздатылған ет экспорттаған. Енді жаңа сойылған мал етін жеткізуді қолға алмақ. Сондай-ақ Түркия нарығы да біздің елімізден 20 жылда ет өнімдерін алмаған екен. Енді Түркістан облысындағы мал бордақлаумен айналысатын Қайып ата шаруа қожалығы Түркияға сиыр етін экспорттайтын болады.